Өткен жексенбі күні шұғыл шақырылым бағдарламасының WhatsApp желісіне кезекті жол көлік оқиғасы бойынша видео қабылданды. Ірі жол көлік оқиғасы Шәуілдір мен Ағдала ауылының арасындағы тас жолда тіркеледі. Мұнда Volkswagen-ді басқарған жүргізуші көлігінің рөлін игере алмай, қарсы бағытқа шығып, жолдан ауып кетеді. Қатты жылдамдықта келген болса керек, көлік аударылып өртке оранады. Бұл оқиға кешкі сағат 7-лер шамасында болған, дейді куәлер. Көлікте дәл қанша адам болғаны белгісіз. Қазір оқиғаның толық мән-жайы анықталып жатыр. Видеоны түсірген автор басқа мәлімет бере алмады. Кезекті жол көлік оқиғасы Қалдаяқов көшесі мен Хамза көшесі қиылысында болады. Бұл оқиға күндіз 10-да шамасында тіркеледі. Мұнда Элантра мен Мазда автокөлігі соқтығысып қалады. Куәгерлердің айтуынша Хюндай автокөлігінің жүргізушісі басты көшемен жүріп келген. Ал Мазда автокөлігін басқарған азамат екінші дәрежелі жолдан шыққан. Көліктерге айтарлықтай материалдық шығын келді. Элантра автокөлігін басқарған азаматшаға жедел жәрдем қажет болды. Қазір бұл оқиғаға қай жүргізушінің кінәлі екені анықталып жатыр. Так, ДТП. Ташкентская трасса. Микрорайон Казгуб. Пострадавший есть, по-моему. Ташкент тас жолында да ірі жол көлік оқиғасы тіркеледі. Мұнда Ауди мен Газель автокөлігі соқтығысады. Оқиға күндіз болған. Ауди автокөлігінің жүргізушісі белгісіз жағдайда тоқтай алмай, алдында тұрған автокөліктің артқы бөлігінен соғады. Қатты соққыдан жеңіл көлікте болған жолаушы азаматшаға медициналық көмек қажет болды. Оқиға басына келген ақ халаттылар жәбірленушіге алғашқы медициналық көмек көрсетіп, оны ауруханаға кететін болып шешті. Қазір осы оқиғаның мән-жайы анықталып жатыр.